Бәріне сәлем, достар. Мен негізі осы универде жасап жатқаныма 2-3 жыл болып қалды. Жалпы химия, осы КазГУге түстім. КазГУде істеп жатырмын. Сосын негізі жастардың арасында не алған жұмыс істеген өте жақсы. Жастардың атмосферасы, жалпы аурасы дей ма, әр адамда негізі аура болады, бірақ мына студенттердің арасындағы аура ол өзгеше, таза, чистый, энергиялы, мықты. Сол үшін мен осы жерден кеткім келмейді. Негізі басқа да осы блогымды жүргізе берсем болады. Жалпы саяхаттаған, көрген ұнайды. Мен осы күнге дейін Алматының бірталай жерлерін аралап, қыдырып, бәрін көріп қойдым, бірақ мен соткаға вообще түсірмеген екенмін. Енді қайтадан жаңа Алматыны көру үшін қайтадан түсем деп, қайтадан түсіріп, өзім көрген әдемі жерлердің бәрін аралайтын боламын. Менің блогымды қолдайсыз деген үміттемін. Негізі бұның бәрі естелік. Дәл қазір мен андай жұмыстан басқа хобби әр нәрселер істеп көремін, бірақ сонда да осындай блог жүргізген маған осындай танымал адам болғым келген. Сол үшін өз блогымды бастаймын, мені қолдаңыздар. Қазір сіздерге тағы да күшті жерлерін көрсетемін, менімен бірге болыңыз. Бәріңе сәлем! Бұл біздің бес этажды химия және химиялық технология факультеті, КазГУдың химия факультеті. Бұл жерде 2011 жылы жаңадан көшіп келген, жаңа зданияда оқимыз. Мынау қасымызда тұрған кітапхана. Біздің парковкада крутой машиналар тұрады деп мақтанып қояйын. Ол сонымен КРИК жаңа болған соң өте әдемі, ауасы таза, өте жақсы жерде орналасқан КазГУымыз. Канал ұнаса, каналға тіркеліп қойыңыз, жақсы ақпараттармен бөлісетін боламын. Бұл біздің органика кафедрасының кабинет, химия факультеті. Бізде мындай лабораториялық жұмыстар жасалады, химиялық реактивтер дайыны, таразы, мынандай жұмыстар, дистиллятор, гүлдеріміз, общий кабинет осылай, холодильниктер. Бұл қазір терезені ашып көрсетейінші. Мынау бізде тяга, тяга жұмыс жасайды. Терезені ашайын. Мынау біздің кітапхана, ұлттық кітапханамыз, КазГУдың главный кітапханасы. Таудың бөктерінде орналасқан. Мынау Есентай Молл, мынау тұрған, мынау Ритц Карлтон, мынау Есентай Апартментс, мықты үйлер. Мынау тұрған біздің магистранттардың общагасы осындай. Мынау біздің парковка. Мынау общагалар, тоғыз этажды, журналистика факультетінің. Осындай вид. Біз жұмысқа келген кезде күнде тау көреміз. Сосын мына жақта біздің стадион, мынау стадион. Мына жақта ЖКлар салынып жатыр. Келіп көріп. Бұл жерде химиялық ыдыстар, воронкалар, стакандар, әртүрлі заттардың бәрі тұр, колбалар, делительный воронка, барлығы тұр. Мына жерде құрғақ реактивтер. Үнемі сыртында жазылып тұру керек қай жерде не бар екенін, бірақ араласып кетеді. Мынау техника безопасностьтің бұрышы, очкиіміз бар, қол жуатын жер, сосын үш түрлі шкаф бар, үш түрлісі. Ары қарай кеттік. Не істеп жатсыңдар, қыздар? Сәлеметсіздер! Бүгінгі 11-ші зертхана жұмысы, синтетикалық химия пәні. Пәні. Аха, жұмыстың аты? Сульфа Сульфанил қышқылын Сульфанил қышқылын синтездеу. Синтездеу және дәрілік препараттарда қолдану. Бізге 10 миллилитр толуға, 13 миллилитр толуға 8 миллилитр. 8 литр күкірт қышқылын қостық. Кері салқындатқышқа Да. жалғап, дөңес түпті колбаға жалғап, бір сағат күттік. Кейін қайнағаннан кейін біз активированный угольді езіп, Оны тағы қайнаттық. Тағы Қайнатып, оны сүзіп алдық. Сүздік. Одан кейін фарфор табақшаға құйып, буланғанша күтеміз. Дұрыс, молодец. Мынау біздің холл. Холл деген ба? Коридор. Все чисто и красиво. Наш уборный. Вот осындай. Всегда чисто. Біздің студенттер отыратын жерлер. Мына. Гүлдер. Өте әдемі. Әр адам — это целый мир. Қазір мына жерде объявление болса, іліп қоямыз. Бізде лифт, екі лифт бар, екі лифт та істейді. Қазір күтейік. Мына объявление. Мына сурет сіздерге қандай әсер берді? «Между нами химия» деген ғой бұл. Күшті ма? Мынау біздің кіреберіс холл. Мына жерде мен айнаға өзім қол қойғым. Сәлем, қалайсыңдар? Ары қарай кеттік. Мынау екінші лифт кіреберістегі. Мынау главный вход, кіретін жеріміз. Студенттердің бәрі ID картамен кіреді. Мынау біздің кофе, сосын мынандай вендинговый аппаратымыз. Шоколад, су, бәрін осы жерден аламыз, барлығы бар. Студенттер уже қайтып бара жатыр. Мынау кіреберіс холл, мына жақта вахта. Кеттік, шығамыз. Всегда чисто и аккуратно. Бұл біздің химия факультеті, менің жұмыс істейтін орным. Егер де менің блогым ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Студенттерге барлық жағдай жасалған. Таза ауада, өте әдемі жерде орналасқан. КазГУге түсуге шақырамын. КазГУге келіңіздер, химия факультеті сіздерді күтеді. Жас түлектер, келіңіздер, көріңіздер, білім алыңыздар, Қазақстанның болашағына өз үлестеріңізді қосыңыздар.